Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде ой сұрап. Бүгінгі сұхбатымыз медициналық қызмет, оның ішінде урология саласына арнап отырмыз. Студиямыздың қонағы Алматы облысы Қарасай аудандық ауруханасының урология бөлімінің аға ординатор дәрігері Ақайбеков Мұхтар Мырза. Мұхтар Абайұлы, қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Есіміңізде әкеңіздің атында ол адамдарға құрылған екен. Рахмет, рахмет. Қош көрдік Бекен аға, шақыруларыңызға үлкен алғысымды білдіремін. Құдай қаласа, урология тақырыбы бойынша ауқымды бір бағдарлама болады деп сенімдімін. Жақсы, рахмет. Енді бұрын сіздердің ауруханада урология бөлімшесі болмаған екен. Қашан ашылдыңыздар? Қандай қажеттіліктер болды? Жоқ әлде мына урологиялық диагноз қойылатын науқастар көбейіп кетті ме? Енді бұған қысқаша былай түсіндіріп өтейін. Бұл науқастардың саны әрқашан көп болған. Немесе бұның бір саны көбейіп, аурудардың асқынуынан болған дүние емес. Жалпы бар науқастар. Бұл осы күнге дейін бүкіл науқастардың барлығы Қарасай аудандық төңірегінде барлығы қалаға, облыстық ауруханаларға, немесе жеке клиникаларға, кейбіреулері басқа облыстарға кетіп жататын. Соған байланысты Қарасай аудандық ауруханасының басшылары ақылдаса келіп, осы жақында бір қараша айының басынан бастап урология отделениесін ашып, оның алдында да болған заявка берілген. Нәтижесінде бізге сол ашып, үлкен бір отделение ашуға мүмкіндік берген екен. Соны бастап, қараша айынан бастап, біз бір жаңадан команда келіп, Қарасай аудандық көп салалы ауруханасында жұмысты бастадық. Енді қазіргі мүмкіндіктеріңіз қандай? Жаңа заманға сай медициналық қондырғы жағы бар, осы материалдық техникалық база қандай? Енді мен бірінші былай айтайын. Негізінде бір аурухананың болуы үшін бірінші міндетті түрде науқас қажет. Науқастар болған жерде қандай да бір аурухананың мүмкіндіктері өте көп болады. Ол бірінші фактор. Екінші факторға келетін болсақ, басшылықтардың қолдаулары, яғни бізге дәрігерлік составқа жаңа оборудование, соңғы технологияны алып кеп беретін болса, бұл екінші үлкен мүмкіндік. Үшінші фактор дәрігерлердің, жақсы тәжірибелі дәрігерлердің сол жерге жиналуы. Иә, үшінші. Және де төртіншісі, міндетті түрде қаржыландырулардың көп болатын болса, осы үлкен-үлкен басты факторлар бір ортаға келген кезде жақсы бір кадр, жақсы бір жұмыс болатынына дәлелденген негізінде. Енді біздің Қарасай аудандық көп салалы ауруханасындағы мүмкіндіктерге келетін болсақ, жаңа именно урология бөлімінде 24 сағаттық қызмет. Бұл біріншісі. Екіншісі стационарлық көмекпен және күндізгі стационарлық көмектер, поликлиника, емханалық көмектер. Бұлардың барлығы бізде ұйымдастырылған және бар. Экстерне қызметтер, жедел қызметтердің барлығы біздің ауруханамызда бар деп айта аламын. Ал технологияға келетін болсақ, соңғы енді аузы толтырып, мынандай деп мақтанды деп ойламаңыздар, бірақтан шынымен де бар дүниеміз бар деп айту керек. Иә, бар дүниеміз қолымыздағы, яғни немістің аппараттары, Карл Зейс деген сияқты аппараттардың барлығын жаңадан ашылған отделение болған соң қолымызға жаңа инструменттер қолымызға берілді. Енді Құдай қаласа, осы инструменттердің барлығын кем кетігі бар жоқ бар ма? Әрине бар. Олардың барлығын біз келе салып заявкамызды бердік басшылыққа. Жаңадан басқа да ауқымды операциялар істейміз деген үмітте біз соларды ұсыныс тастадық. Ал енді қолымыздағы мүмкіндікпен қазіргі таңда қысқа уақыттың ішінде бір айдың көлемінде өте көп мөлшерде урологиялық операцияларды Қарасай ауданының халқына ұсына білдік деп айта аламын. Шамамен күніне қанша науқас қабылдадыңыздар енді сонда қарашайынан бері қарай? Енді орташа есеппен Қарасай жалпы аурухана бойынша 500-ге жақын, бір суткіде 500-ге жақын науқас келіп қаралады. Соның ішіндегі 20-25 тәулігіне науқас тек қана жедел жәрдемнің немесе өз бетімен келген науқастар, бұның ішінде емхананы қоспағанда. Сол ішінде 20-25 науқастың ішінен орташа есеппен 5-6 науқасты операцияға аламыз. Қалғандар емделеді немесе үйіне қайтарылады. Сол үшін де орташа есеппен былайша айтқанда 20-25 науқас немізге қабылдау бөлімімізге келеді. Оның 5-6-ауын, 7-еуіне кейде күнделікті операция жасап жатырмыз деп айта аламын. Ол қандай операциялар?
Көбінесе қазіргі таңда бүкіл әлемнің үлкен проблемаларының бірі несеп тас аурулары, яғни бүйректің тастары, жедел түрде кішкентай бүйректің ішінде пайда болған тастар несеп арқылы бітеліп қалады, өте қатты, орысша айтқанда приступ дейді ғой, ұстамалар болады. Сөйтеді де, науқастар шыдатпай ауырсыны болуына байланысты ауруханамызға жедел жәрдем көмегімен немесе өздігінен келіп жатады. Осылардың biz sol жерде томографиямыз бар, 24 сағат жұмыс істеп жатқан компьютердің томография және де УЗИ аппараттарының көмегімен тастың орналасқан орнын, мөлшерін, қаттылығын, санын біліп операцияның тактикасын ұйымдастырамыз. Яғни барлығына бірдей операция жасау керек па? Жоқ. Оның бір критерийлері бар. Соған байланысты науқастарымызды біз операцияға показания көрсеткіші бар науқастардың барлығын алып операцияға аламыз. Бұл біріншісі. Екінші жиі кездесетін аурулардың бірі кіші дәреттің үлкен кісілерде шықпай қалуы. Қуғасты бездің аденомасы деп жатамыз ғой. Соларды біз науқастар кіші дәретке шыға алмай қалады, сол кезде біз алғаш көмек ретінде жаңағы зәрді шығару мақсатында арнайы шлангілер қоямыз, немесе эндоскопиялық тур деген операцияларымыз бар, трансуретралды резекция операцияларымызды жасап жатамыз. Және де қалғандарының барлығы жаңағы травмалар келіп жатады, бүйректің травмалары, қуықтың травмалары. Сонымен қоса пациенттерімізде кейде инфекциялық аурулар кездесіп жатады, пелонефрит деген сияқты, сисит сияқты аурулар келген кезде біз сол аурухананың ішінде барлық мүмкіндіктерімізді пайдалана отырып, командамызда 4 уролог бар, солардың барлығы жиналып біз алғашқы көмекті көрсетеміз. Жаңағы қызық сұрақ туындап тұр. Науқастардың жас ерекшеліктері қандай? Мысалы, жастар көбіне жаңағы қауіпсіздік сақтамай ұрынып қалып жатады. Ол сөздің аттығы жоқ. Иә. Енді бірінші инфекциялық аурулар ғой. Иә. Инфекциялық ауруларда біз енді бұны екіге бөлгім келіп тұр. Біріншісі жыныс жолынан жұғатын инфекциялар, яғни жыныс жолымен жыныстық қатынас арқылы берілетін инфекциялар. Бұл бір. Екіншісі несеп жолының инфекциялық аурулар деп екіге бөлуіміз керек. Жыныс жолымен жұғатын инфекциялар әрине жаңағы жастарымыз үйленерден алдын немесе үйленгеннен кейін кейде қыдырып бөтен қыздарға барып қояды да сол жерден жыныстық жолмен жұғатын инфекциялар бар. Яғни гонорея, хламидия, уреплазма сияқты ауруларды жұқтырып, бұлар көбінесе қабылдау бөлімінде емес, поликлиникаға келіп жатады, ыңғайсызданып жатады кейде, уақыт создырып жатады, іріңдеп жатады, баласыз болуға дейін баратын жағдай бар. Бұлар біздің көбінесе емханамызға келеді. Ал біздің қабылдау бөлімдерімізге, мынау жаңа екінші бөлімі бар ғой, несеп жолының инфекциялары, яғни оларға пелонефрит, жедел пелонефриттер, немесе циститтер, жедел геморрагиялық циститтер деп жатады, немесе архиттер, орхопедидимиттер, осындай ауруларымыз біздің қабылдау бөліміне келіп жатады. Сол үшін де оларды осылай екіге бөлеміз, жастарды. Егер дер кезінде емделмесе қаншалықты қауіпті осындай аурулар? Біріншісі енді екеуін бөлген соң екеуін де бөлген айтайын. Бірінші бөлігі жаңағы жыныстық жолмен жұғатын инфекциялардың дер кезінде келмейтін болатын болса, мынау ұрықтың шығатын жолдарының инфекцияның әсерінен, яғни постинфекциялық проблемалар дейді ғой, соларды айтуға болады. Яғни оларда түп-түп жаңағы спермалардың шығатын жолдары бітеліп, кейінгі уақыттарда спермалардың сапасы, качествосы, яғни немесе саны, немесе жаңағы подвижностиді, қозғалыстығы төмендеп жатады. Өле бастайды ғой. Иә, өле бастайды. Ұрықсыз қалады деген жағдайға дейін. Ұрпақсыз қалады. Ұрпақсыз қалады. Ал енді екінші жағында несеп жолымен ауыратын несеп жолының инфекцияларына пелонефриттерге өте үлкен асқынулар. Біз оны қоя беріңіз, бұл цистит қой, пелонефрит қой деп қоя салсақ, бұл өте маңызды аурулардың қатарында, себебі бүйректің іріңдеп кетуі тіпті операцияға, тіпті бүйректі алып тастайтын жағдайға дейін барады. Сол үшін де барлық науқастарымызға айтатын дүниеміз, егер де сізде қандай да бір урологиялық мәселе туындайтын болса, міндетті түрде өздеріңізбен еммен айналыспай дәрігерге барғандарын біз міндетті түрде ұсынамыз. Жаңа өзіңіз айттыңыз, күніне 6-7 операция жасаймыз деп. Жаңа ғана ашылдыңыздар мысалы. Мамандар жеткілікті ме? Жоқ болса қандай мамандарға жетсіздерге? Енді өте әдемі сұрақ. Біз енді алғашқы жұмысты бастаған кезде біз қараша айында біз тек қана 8 сағат қана қызмет жасаған болатынбыз. Яғни таңертеңгі 8-ден бастап кешкі сағат 4-ке дейін. Біз науқастың аяқ алысын көруімізге байланысты біздің командамыздың да 4 дәрігер
Bizim bölüm mengerişi İsayev Janibek Abayevşmen barlığımız aqıldasa gelip, bizim potensialımızı körgümüz geldi. Sütüp, osu Jel-90 ayının birinden basta, biz 24 saatlik kizmet beru, yani kezekşirtte de kolgala bastadık. Sonu bayqağın kezde biz ne istedik? Bizdin əli de üstümüzge dərger kerektilgini sezindik. Sebebi, biz Qaraşa ayında, men Qaraşa ayının ortasından jomusta bastağının özünde de, Qaraşa ayının içinde 40-ға жуық операция жасалған екен. Енді бұл қазіргі осы жел-90 айындағы айналдырған 10 күннің ішінде 28 пациент операция жасаппыз. Бұл деген сөз 4 дәрігерге өте үлкен бір нагрузка. Күш. Күш. Салмақ. Бұл бір, өйткені сол 4 дәрігер әрі емхананы қарайды, әрі отделениені бөлімшені қарайды, және жаңа қабылдау бөліміне қарау күш. Сол үшін де біз аздап алдағы уақыттарда дәрігерлердің қатарын көбейтеміз, командамыз ұлғайтамыз, әделеміз ұлғайтамыз деген ойымыз бар. Қазіргі сәтті пайдаланып, мамандар болса, қазір жұмыссыз жүрген, болмаса дипломын алатын жастар болса, қандай мамандар қажет, осы сәтті пайдаланып айта кетсеңіз болады. Әрине, бұл құрметті жас дәрігерлер, жас мамандар біздің Қарасай көпсалалы ауруханада, Қарасай аудандық көпсалалы ауруханасында бізде алда уақытта кеңейту мақсатымыз бар. Бірақ әрине бұның барлығын мен мына жерде шақырту қуана-қуана айтқым келеді. Бірақтан алда уақытта да бұның бір мемлекеттік штаты бар, белгіленуі бар, басшылықтардың бұны мәселені талқылауы бар. Өйткені оларда бұл штатты жаңадан аша салу оңай емес. Бұлардың барлығы қаржы керек. Мемлекеттің тарапынан осынша аудандық орталықтарға осынша штат бөлінеді деген нәрсе бар. Жоспарлау керек. Сол үшін де ол басшылыққа біз аяқ береміз, одан кейін ол оның жоғары жаққа беріледі, министерствоға беріледі, содан кейін одан обратно біздерге штат бөлінеді, содан кейін бірақ біздің жоспарымыз бар. Яғни отделениеміз қазіргі таңда 14 жатақ орын болса да, біз бұны 25-ке дейін, 30-ға дейін шығару жоспарымызда бар. Сол үшін де құрметті әріптестер, әрқашанда келіп өздеріңіздің резюмелеріңізді қалдырыңыздар. Біз міндетті түрде талқылап, жаңа басшылық құрамдары бұны сіздердің көзімізден тыс қалдырмаймыз деп сенімді түрде айталым. Енді жалпы біздің мамандар, яғни дәрігерлер қаншалықты қауқарлы деп ойлайсыз? Жұрттың сенімі артты ма? Өте әдемі сұрақ. Осы күнге дейін біздің халықтың өзі жалпы барлық жерінде мына Орта Азияның түсінігі бойынша дәрігерлерге қазір сенуге болмайды. Немесе дәрігерлеріміз сондай бір түсінік қалыптастырған ғой. Бірақ бұрынғы дан қарағанда мен қазір мына сенімді түрде айта аламын. Дәрігерлерім ізденістің яғни үстінде, өте үстінде, және де мемлекеттің тарапынан болашақ бағдарламасы, немесе клиникалардың өз арасындағы байланыстары, немесе кейбір жаңа финанс, жаңа өз қаражатымен, немесе кейбір организациялардың финанстық қолдауларының арқасында шетелге дәрігерлеріміз өте көп барып жатыр. Менің қысқаша біздің мысалы бөлім меңгерушісі өзінің ординатурасын Ресейде. Менде осы сұрақ бар, сіздер осы республикалық, яғылмаса халықаралық деңгейдегі тәжірибе алмасу бар ма жобалар? Өзіңіз бардыңыз ба мысалы? Мен мысалы өзімнің 2009 жылы медицина факультетін Қазақ түрік университетінде аяқтағаннан кейін резидентураны Түркия Республикасында Анкара қаласында Хаджитепе дейтін университет клиникасында резидентуран сол жерде 3 жылдық аяқтаған болатын. Бұны қаражаттандырған біздің сол кездегі университетіміз, яғни өзінің клиниканы қамтамасыздандыру, дәрігермен қамтамасыздандыру мақсатында бізді грант ретінде шетелге жіберген. Содан кейін оның бірнеше рет бардық, оңтүстік Кореяда болдық. Яғни 3 жылдық резидентурамызды біз мен өзім шетелде алып қайттым. Оның үстіне осы жақында ғана Германияда Хайлброн қаласында СЛК клиникасында 1,5 жылдық тәжірибе өттім. Дәл осы сияқты біздің мысалы бөлім меңгерушісі ол да Ресейде өзінің ординатурасын, урология бойынша ординатурасын 3 жылдық сояқта аяқтап келген. Сол үшін командалық тұрғыда біздің мүмкіндігіміз өте көп деп айталамыз. Соған байланысты қазіргі таңда уже Қарасай ауданының халықтарының барлығы өзі естіп жатыр. Соған байланысты біз оларға мүмкіндігіміз барынша барлық көмек беруге дайынбыз. Былай жатқанда составымыз былай фундаментінен бастап мығым деп аяғынан тік тұр дейсіз ғой. Тұр. Бізге енді жаңағы не ғой, жаңағы соған сәйкес келетін бізге енді оборудованияларды бердік, мощный оборудование, лазерлерді беріп отырмыз аяқ үстімізге, эндоскопиялық генитальды операциялар жасауға,
тіпті жас балаларға дейінгі жасайтын операциялар, онкологиске урологиялық операцияларды жасауды жоспарлап отырмыз. Оған басшылыққа ұсынысты бердік. Қалай инструменттер келер келмес, біз бұл операцияларды тағы да дамытамыз деген ойдамын. Маман ретінде айтыңызшы, мысалы, бүйректегі тасты операция жасамай жаңа лазердің көмегімен пышақсыз жасауға бола ма? Жалпы. Өте әдемі сұрақ. Егер де мынандай нәрсе бар. Бүйректегі тастарда мысалы кішкентай тастар болатын болса, біз оны мүмкіндік барлығына бірдей операция жасай бермейміз. Кішкентай операцияларда біз ем-дом, дәрі-дәрмектік, әлемдік деңгейде берілетін жақсы дәрілер бар. Біз солармен емдеп түсіруге немесе көлемін кішірейтуге тырысамыз. Бірақтан біздің халықтың бір сәл немесе медицина саласының бір кемшілігі деп айтамыз ба, профилактика деген нәрсені көп біле білмейміз да, тасымыз әбден үлкейген соң келіп тұрамыз. Келген тастарда ондай болатынымызда міндетті түрде операция керек болады. Операцияның өзі мен екіге бөлгім келіп тұр. Ашық бұрынғы ескі операциялар түрлері ашып жасалатын операция, екіншісі қазіргі таңда современный эндоскопиялық минимально инвазивті операциялар деп аталынады. Бұл минимально инвазивті операциялар жасау не үшін маңызды? Себебі біздің науқастарымызға, таспен келген науқастарымызға операция жасағаннан кейін бір жылдың ішінде 15%-ға дейінгі пациенттер қайтадан таспен келеді. Яғни науқасқа бірінші операцияны ашып тұр деп жасайтын болсақ, қалған 15%-ы қайтадан операция жасатуға жүрексінеді. Сол үшін мүмкіндік бар, бір ғана проколмен немесе арнайы өзінің жыныс мүшенің жолымен тасты операция жасайтын болса, екінші операциясында қорқпай келеді. Екінші операциясында болу ықтималдығы әдебиеттерде солай жазған. Яғни 5 жылдың ішінде тіпті 50%-ға дейін жоғарылайтындығы әдебиеттерде көрсетілген. Сол үшін де мүмкіндігіміз барынша эндоскопиялық немесе тіліксіз, кесіксіз зәр жолымен жасалынатын операцияларды біз қазіргі таңда жасап жатырмыз. Өткені мына әсіресе егде жасқа келіп қалған кісілер қорқады да, пышаққа түспеймін жаңа, Құдай өз берген жанын өз алады деген сияқты пендешіліктер болып жатады да. Бұны мен айтар едім, қорқпасын. Себебі қазір мысалы бір күннің ішінде біз 2-3 операциямыз үлкен егде жастағы кісілердегі қуғасты бездің аденомасы деген аурулармен келіп жатады. Ой, шлангы сақ қойып ұзақ жүреді екенмін, немесе кесіп алып тастайды екен, кесіп тастайды екен, тіліп тастайды деген. Олай деп ойламасын. Себебі біздің қазір қолымыздағы дәл қазіргі уақыттың инструменттің мүмкіндігі бір ғана зәрдің жолы арқылы үлкен бездерді сол жерден алып шығару, яғни тур операциялар немесе инокуляция деген операцияларды жасап жатырмыз қазіргі таңда. Сол үшін де кейінгі біздің инструменттердің келуін күтпей-ақ үлкен аталарымыз, ағаларымыз келіп қуғасты безін тексертіп, керек болатын болса шағымданып отырмыз, оны емдеп, ем болмаса операциясын кесіксіз, тіріксіз жасап беруге қауқарымыз жетеді деп айта аламын. Енді болашақта тағы да қандай жоспарларыңыз бар? Жүзеге асырсақ осындай болса екен деген армандар. Енді біз енді тәжірибемен жалпы 14-15 жылға таяуды ғой. Әр жыл сайын, әр 5 жыл сайын, әр жыл сайын өзіміздің арманымыз ұмытылатынбыз. Осы жыл осындай операция істесек деп. Енді біз осы неге келген кезде біз армандадық. Қарасай ауданында көп сала ауруханасын келген кезде армандадық. Так, не істейміз, қай жерден бастаймыз? Давайте бірінші базовый. Келген пациенттер несеп тас ауруы, қуық тас ауруларымен немесе жаңағы қуғасты безінің аденомаларына біз травмаларды шектейік. Біз оны былайша айтқанда қазір қамтып жатырмыз деп ойлаймын. Бірақ бұл екінші ступенька бізде онкологиялық ауруларды, яғни қуық, бүйректің, простата безінің онкологиялық ауруларын жоспарлап отырмын. Бұл екінші. Үшінші нәрсе сәл халықтың, сәл біздің қазақ халқының біраз ыңғайсызданатын тақырыптардың бірі пенильный дейді, яғни жыныс мүшесінің хирургиясы, урологиясы. Яғни қисайған мүше, кішкентай болып қалған мүшелер, немесе зәр жолынан шықпай қалғандар инфекцияның әсерінен уретральдық хирургия дейді. Немесе жаңағы протезирование, мүлдем эректильный дисфункция, яғни еркек қабілеті бұзылған науқастарға ішінде протезирование дейді ғой, жыныс мүшесінің протезированиясын жасау операцияларын жоспарлап отырмыз. Мүмкін дейсіз ғой, оның бәрі мысалы. Ол да барлығы мүмкін. Көбісі ыңғайсызданады, бармайды. Ыңғайсызданады. Төртінші этабымыз біздің әйел урологиясы. Яғни кішіде жасы ұлғайған әйелдеріміз, апаларымыз кіші дәретін жіберіп қойып жатады. Сол үшін де оған арнайы реконструктивті операциялар береді. Ең соңғы этаптарымыздың бірі, яғни ең соңғы деп айтпаймын, одан кейін тағы да шыға береді ғой. Қазіргі көзіміздің фараның дальнейіміздің жеткен жеріне дейін
балалар урологиясын дамытсак деген ойымыз да бар. Енді жаңа әйелдер урологиясы деп қалдыңыз. Жалпы жұртшылык урологтар тек сіздерді, тек ер адамдарды қарайтын маман деп ойлайды. Урология саласына кеңірек тоқтала кетіңізші. Қандай түрлері бар? Енді біз енді былайша айтқанда әлеуметтік әлеуметтік желілерді де айтып жатады бізге. Сіздер ер адамдар урологтарды тек қана еркектердің гинекологы деп жазады да. Бұл неге сәл дұрыс емес түсінікті? Себебі урология саласында бүйрегі кімнің бүйрегі бар, кімнің несе бағары бар, кімнің қуығы бар болатын болса, осының барлығымен біз айналысамыз. Яғни бұл әйел адамдарда бар. Яғни несе бағары сол үшін де біз әйелдердің де бүйрек тасы аурулары, қуық тасы ауруларымен толық түрде айналысамыз деп айта аламын. Сол үшін де былайша айтқанда әйел қарындастарымыз, я, там әпкелеріміз немесе апаларымыз қорқпай урологияға келе берсін. Ол тек қана еркектердің как ауруларын қарайды деген нәрсе жоқ. Сол үшін де ыңғайсызданбай урологқа деп келе беруіне толық болады. Ал енді еркектер гинеколог ұрынбайды ғой? Ол мүмкіндігі жоқ. Ондай ұрынбайды. Ол енді тек қана үйдегі жеңгейді қолын жетектеп жүре ғой, қой тағы екінші үшінші баланы пландап отырмыз деп ертіп келетін болмаса негізінде. Бірақ олар еркектер гинекологтарға бармайды. Тек қана әйелдер урологтарға келіп жататын болса ыңғайсызданады ішінен. Түсінікті. Жалпы осы урологиялық аурулардың аяғы қаралмаса онкологияға ойысып кетуі мүмкін бе? Енді былай, мысалы, былай толық айта алмаймын. Себебі, мысалы, несеп тас ауруларымен ауыратын науқастардың барлығы онкологияға ауысады. Немесе травмалардың, жыныс инфекциялардың кейбір түрлері онкологияға ауысады деп айту қиын. Ол мүмкін, яғни өте аз ондай зерттеулер бар, бірақ дәлелдемелері аз. Бірақ кейбір аурулар болады. Мысалы, қуықтың ішіндегі полиптер, немесе уретраның полиптері сияқты, немесе бүйректің ішінде кейбір қатерсіз ісіктер қатерлі болып қалу ықтималдығы бар, немесе айналып кету ықтималдығы бар. Сол үшін де жаңағы біздің пациенттеріміз әрқашан айтамыз, негізінде шетелдегідей міндетті түрде 2 жылда бір, я, жылына бір анализ, 2 жылда бір толық инструментарлы тексеруден өткен дұрыс. Себебі жаңағы урологияның қандай саласы деп жаңа алдыңғы сұрағыңызға да қайтып айналып келіп, себебі урологияның тағы бір саласын бір онкологический урология, онкологиялық урология деген тақырып бар. Сол үшін де бұны көзден қашпау керек. Урологияның жаңағы қайтадан есіме түскеннен кейін толықтырып өтейін. Урологияның негізінде бірнеше саласы бар. Біріншісі эндоскопиялық урология, балалар урологиясы, әйел урологиясы деген бөлек тақырып бар. Реконструктивті урология, трансплантология, андрология, именно балалардың көтеру жағын айналысатын осындай тақырыптарымыз, әртүрлі бөлімдеріміз бар. Сол үшін де урологияның мүмкіндік барынша алаңы кең. Сол үшін де келісін, көрінсін, қаралсын. Яғни бізге болса өте қуанамыз. Немесе ең жақын өзінің үйіне немесе тұрғылықты мекенжайына ең жақын урологтарына, емханалық урологтарына қаралуына ұсыныс білдіремін. Енді Мұхтар Абайұлы, өкінішке қарай бізге берілген уақыт аяқталып келе жатыр. Бізде әлі 25 минутқа жететін сауалдарым бар. Бүгінгі әдемі сөйлесіп қатыңызға алғыс айта отырып, ертеңгі эфирде жалғастырсақ деген келісесіз бе? Әрине, қуана-қуана келісемін. Халық үшін біз информация беруге әрқашан дайынбыз. Рахмет. Қадірменді көрермен, бүгінгі уақытымыз ой сарапқа берілген өз мәресіне жетті. Біз уролог дәрігер Мұхтар Абайұлымен сұхбатымызды ертең жалғастырсақ деген келісім келіп отырмыз. Өйткені менен кейінгі тұрған бағдарламалардың мен уақытын алуға хақым жоқ. Сондықтан ертеңгі сұхбатымызда жүздескенше күн жақсы болсын дегенмен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. We'll be right back.